Сәлеметсіздер ме? Біз Өскемен қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің Алатау шаңырағы оқушылары бір күндік ас мәзірін түрлендіру туралы рецептілерімізді сіздерге арнағымыз келеді. Сіздерге пайдалы болар деген сенімдеміз. Қабыл алыңыздар. Таңғы ас. Таңғы асты әзірлеу үшін бізге 200 грамм ұн, 1 стақан айран, 1 дана жұмыртқа, 2-3 ас қасық қан, 1 шай қасық қопсытқыш және біраз ванильді қант қажет болады. Ең алдымен жұмыртқаны ыдысқа жарып алып, араластырамыз. Бетіне 1 стақан айран құйып, жақсылап араластыру керек. Қопсытқыш пен біраз ванильді қант қосамыз. Онды 53-тен өткізіп, нәтижесінде осындай масса аламыз. Массаны вафельницаға саламыз. Бірер минут күте тұрамыз. Мінекей, вафлиімізді дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Түскі ас. Түскі асты дайындау үшін 250 грамм күріш, 2 дана тауық филесі, 2 ас қасық ұн, 2 дана жұмыртқа, 1 дана пияз, 3 дана қызанақ, 1 дана қияр, 1 шай қасық тұз, күнбағыс майы және дәмдеуіштер қажет. Бірінші күрішті бірнеше қайтара жуып аламыз. Кейін қызанақ пен қиярды турап жеңіл салат дайындаймыз. Пиязды үккіштен өткізіп, тауық филесін кішкентай бөліктерге бөлеміз. Жұмыртқа мен дәмдеуіштер қосып, қосымша ұн салып қуырамыз. Мультиварканың төменгі бөлігіне күрішті, ал беткі бөлігіне котлеттерді орналастырамыз. Осылайша біздің түскі асымыз дайын болды. Дәмді әрі пайдалы коктейль. Ол үшін алдын ала 200 мл сүт, 1 дана банан, бал және блендер дайындап аламыз. Алдымен 200 мл сүтке жарты шай қасық бал салып араластырамыз. Содан соң бананды турап, дайын бал қосылған сүтке саламыз. Блендер немесе миксермен дұрыстап араластырамыз. Біраз уақыттан соң жеңіл және дәрумендерге бай сусынымыз дайын болады. Астарыңыз дәмді болсын. Кешкі ас. Кешкі асты әзірлеу үшін 7-8 дана картоп, 300-400 грамм фарш, 1 дана жұмыртқа, 200 грамм ірімшік және сүтке батырылған 3 тілім нан қажет болады. Тартылған етке сүтке батырылған 3 тілім нан мен жұмыртқа қосып, котлетаның формасына келтіреміз де, сүт және жұмыртқа қосылған пюренің бетіне орналастырамыз. Ірімшікті үккіштен өткізіп, котлеталардың бетіне себеміз. 180 градус температурада пешке саламыз да, шамамен 40 минутта тіл үйірер кешкі асымыз дайын болады. Астарыңыз дәмді болсын.